Ассалаумағалейкум, көрермендер! Мінекей, сенсация болып жатыр көрші мемлекетімізде. Өзбекстан футбол құрамасы әлем чемпионатына жолдама алды. Бұл тарих, достар. Мінекей, қазірдің өзінде олар Солтүстік Америкада дайындықты бастап кетті. Олар К тобында, яғни Колумбия, Португалия, ДР Конго деген құрамалармен ойнайтын болады. Енді олардың бас бапкерлерін айтатын болсақ, итальяндық бапкер, күшті маман. Енді 30 футболшыны іріктеп, осы әлем чемпионатына шығаруына себеп болған үлкен дайындық, соның күш жігерлерін салған болатын. Енді сіздерге шын жүректен құттықтаймыз. Алдағы Канада, басқа да мемлекеттермен футбол ойнаған кезде сіздерге таза жеңіс тілейміз. Біз, қазақ елі, әрқашанда өзбек көрші мемлекеттерімізді қашанда қолдаймыз. Көршімен тату болған жақсы, өйткені біз көрші мемлекеттерді сыйлаймыз, тату тәтті тұрамыз. Енді, көрші бауырлар, сіздерге сәттілік. Сол үшін осы YouTube каналға, Instagram, TikTok каналдарыма тіркеліп, лайк басыңыздар, бөлісіңіздер, достар. Кәнекей.